Ассалаумағалейкум, достар! Сізбен бірге Балабатыр және Ерке Кезет. Ассалаумағалейкум, достар! Сенімен бірге Ерке Кезет. Бүгінгі видеода келесі Декабрьский пропуск пропуск көрсететін боламыз. Қалай, топовый ма? Маған ұнағаны эмоциясы топовый, бешеный просто. Ал кеттік, көрейік, көп Не сөйлемей. деген, не Қараңдар, деген. не деген, ойбой. Оң жағындағы, астындағы қараңдаршы. Қызы әдемі ау деймін, чем баласы, иә? Қалай қарайсыңдар? А, е бой. Маскасын ұнады маған, маскасы басқа. Бумажный домға ұқсайды екен, иә? Әдемі. Бумажный домға қызы ұқсайды қатты. Басы да ұқсайды. Әдемі ғой, Не достар, деген болып әдемі кетті. ғой анау, е бой. Видеосын. Жасыл мата везде деп қойғанда. Нә, саған өйстіп бір күні өйстіп фантастика болып ұрысып, төбелесіп жүрмесек болды, аспанда ұшып. Сол. Міне саған декабрьский пропуск. Ал енді ішіне кеттік. Әдемі екен, иә? Сыртында тұрады ана Firepass деп. Сендерге жақындатып берейік. Көрдіңдер ма? Көрдіңдер ма? Ал кеттік, достар. Іштен бастайық. Ең бірінші пропуск сатып алсаң, береді бұны. Пропуск сатып алсаң, береді. Әдемі, әдемі іші. Мықты, мықты. Не дейді? Ей, параң. Танк, ой, параң зачем біз ғана? Машинаға әдемі екен скин енді. Параңкін қараңдаршы, параң. Бір көз, не ана бір көз. Әне саған. Көк көз дейді, көк көз. Мынанысын қараңдар, машинасы әдемі енді, машинасы әдемі екен. Осы машина рас па, осы просто? Енді анау ак алғандар бар ғой, ледяной, соларға осы жерден аласыңдар. Лутбокс. Максимум Лутбокста. бесеу береді, минимум біреу береді, короче. Қараңдар, Максимум бесеу. үш мынандай. В общем, бесеуліктен вообще түспейді ғой, ол түсінгеніміз бойынша. Акыларыңды осылай дамытасыңдар, тегін, достар. Акыларыңды осылай тегін дамытасыңдар. Басқа амал жоқ, байдың баласы емеспіз, атаң рет 15 мың алмас құрта салатын да. Гаренаның баласы емеспіз, 15 мың алмас құрта салатындай. Артемнің туысқаны емеспіз дейсіңдер ғой. Әні, мынауысы ұнады, фон да әдемі екен да. Бір үйлесім бар да, бір кішкене болсын. Мынау киімді қараңдар. Енді тегін бөлген соң енді мынандай ғой енді. Онша тартпайды ғой, по-любому. Бірақ беттері әдемі, иә? Беттері ортасы. Осы Ал, пропускқа мынаны банан қараңдар. алсам. Ойбой. Айбай. Фон қараңдаршы, фон. Қараңдар. Ал, тағы да мынандай. Тағы да үшеу береді. Тағы да үшеу береді. Ема, қызы. Қалай? Қызы қалай? Аузы зып. Қызының киімдері әдемі екен да. Икс деп тұрады екен аузында. Ойбой. Ал. Ай бе. Акыны он берсе ғой. Сол Он, акыларыңды он осылай берсе. дамытасың, басқа амал жоқ дамытатын деп ойлаймын. Маскасы әдемі екен, и аяғына татуировкасын қараңдар, е бой. Шайтан, шайтан, достар, шайтан. Кеттік, ал, кеттік, оң жаққа қарай, оң жаққа қарай. Аузын қарашы. Аузында қараңдар, маска, ой, коронавирус, коронавирус. Иә, коронавирус. Коронавирустан. Free Fire'да біліп келе жатыр ғой. Коронавирустан. Пропуск сақтансын. Пропускты да жауып тастапты. Болды, ей, болды. Болды, ей, Әдемі, болды. әдемі. Бумажный домға ұқсайды, Ойбай, бумажный бумажный дом. дом. Сразу айтайық, бумажный дом. Копи. Әдемі, әдемі. За летний пропуск декабрь. Тағы да кішкене хабарландыру, достар. Менің Ерке Кезет арнамдағы Аламан Национал деген видеоларға лайк Лайк басып басып, кетсеңдер, бір комментарий жазып кетіңдер. 10-15 секундтарыңды бөліп, и стрим сол арнада болатынын ұмытпаңдар. Колокольчик басып кетіңдер, екі арнаға да, екі арнамен де жасап жүрміз. Кезектесіп, актив бөлмесін деп. И бұл примот дейсің ғой. Үшеу. Тағы да қараңдар, акыларыңды осылай дамытпасаңдар. Еба, көп береді екен осы пропускты. Мынаны қараңдар, ей. Бә, ана эмоцияны алып алсаң, Не деген жүресің. сумка анау, ойбу. Тілің салаңдап жүресің дейсің ғой. Е, бой. Еба, мынау не дейді мынау? Бірінші левел әдемі болады сумкалардың, е. Гарена өзінің логотипін пахать етіп қойған ба? Ну, нормальный сумка болады. Болады, Ашқанға болады. 100. Қараңдар. Осы пропускта да 100 алмаз беретін болса. Ой. Халява. О. Фон тоже мынандай скромный фон екен мынау да, баннері. Мынау не тақ? О, эмоциясын қараңдар. Е, салам алейкум. Эмоциясын, ей. Әдемі эмоция, достар, әдемі, өте әдемі эмоция. Алмасаң болмайды оны, просто. Эмоциясына бұл алу керек қой мынаның, болды. Қалған заттарын алмаңдар. Эмоциясына бұл алуға болады. Мына кім тағы? Уайбай дейсің ғой. Простой фон. Аватар. Тағы да қараңдар, акыны, акыны. Акыны көп берді. О, зың ғой. Да, фон болады енді. Мына фон доскасын қараңдар. Айбай. Доскасы тоже кішкене әдемі екен, иә? Ойбай, ойыннан ондан да құртады деген еді ғой. Неге әлі бар, түсінбедім. Білмедік, білмедік. А, элитный пропуск декабрь. Тағы да ма? Эмоция ма? Қараңдар, акыны осылай дамытасыңдар, басқа амал жоқ. Қараңдар, тағы да бар. Тегін де көп па бір нәрсе? Иә, байқадың ба? Иә. Тегін де көп қой, иә? Бірақ біреуден шығады да. Ебой. Әдемі пропусктар, достар, но бірақ ұнамағаны, білмеймін, маған кішігірім бір скин қосса екен деймін да, бір пропусктарға да, бір оружиеның қаланы, бір скорость, себебі бесплатныйға айтып жатырмын, бесплатныйға да. Бәрі платный, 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 бәрі платныймен дамиды, а то бесплатныйда түк жоқ та почти. Маған соның соған ішім ашиды просто. Ойын донаторский болып кеткен да. Барлығына золото қойып қойса болады ғой. Анау қандардың. Иә, хотя бы золото немесе купондар. Қалай қарайсыңдар, комментарий жазып кетіңдерші. Тағы Қараңдар, да ма? тағы да мынандай. Осы не анау төбесіндегіні айтып кетіңдерші. Баланың киімі әдемі екен да, бір нәрсе шығып жүреді үстінен, иә. Үстінен бір нәрсе киіп жүреді, эффектісі топовый Высокийлар екен. Көре алады, оны низкийлар көрмейді. Ой. Не дейді, аузына бұл да киіп алған ба коронавирустың? Кән, аузын көрсетші, кән. Хоп. Е, бұл бұнікі кожаный екен де. Бұнікі кожаный екен да. Әдемі, әдемі пропуск. Иә, достар, қалай қарайсың, оценка беріп кетіңдерші. 10, 10, 10 шкаламен мен 7,5 деп беруші едім. Шашы жақсы, эмоциясы жақсы, соған 7,5. Бір Ал бір, сендер бір, қандай бір. қоясыңдар? Бір. Бір дейді. Мына шашын қараңдар. Е, Аман. бой. Әдемі, достар. И ішіндегі анандай ящиктен магический куб, ана мынау, ол жақтан да акының шығатынын қылып қойса болады ғой да. Акының мынандайын қарасаңдаршы. Е, маскалар тұр мына жерде. Ема, Прикинь. Маска. Қызыл шаш бар, ойбой. Еба. Қызыл шаш. Да ладно. Давай, осы видео ұнаса, лайк басып Осы кетіңіздер. видео ұнаса, достар, пропуск, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Әдемі деп ойлаймын. Аласыңдар ма, комментарий жазып кетіңдер. Өте кішігірім, средний, енді басқа пропусктарға қарағанда әдемі пропуск болады деп ойлаймын декабрьский. Иә, сіздермен Арнаға тіркеліп кетіңдер. Стрим Ерке KZ арнасында болады. Қош, Қош, сау болыңдар. болыңыздар.